Ұшқан жастар едік. Қарақалпақстан Республикасы, Қоңырат қаласы, номері 83 темір жол орта мектебінің 1975-1985 жылғы 10 Б сынып түлектері және ардақты ұстаздар, сіздерді 40 жылдық кездесуіміздің қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен? 2025 жылдың 10 маусым күні сағат 12:00-де дүниеден озған сыныптастарымыздың рухына арнап құран бағыштаймыз. Өтетін орны: Қоңырат қаласы, Бесшап көшесі, 18 үй. Маусымның 11 күні сағат 9:00-де мектепте мерекелік кездесу өтеді. Сағат 18:00-де Диор мейрамханасында банкетіміз. 12 маусым күні экскурсия және табиғат аясында демалыс. Келіңіздер, балалық шаққа әдемі естеліктермен саяхат жасап, туған жерге деген сағынышымызды бірге басайық. Армандастар, қарлығаштар қайда?